Ал Оралда аутизмге шалдыққан балаларды оңалту орталығы ашылды. Осындай диагнозбен 253 бала арнайы есепке алынған. Енді ата-аналар көрші облыстарға сабылмай, балаларын осы орталыққа келеді. Мекеме мамандары жылына 600 баланы тегін емдейді. Арнайы оқытылған 20 маман жұмыс істейді. Аутизм орталығы 6 бағдарлама бойынша жұмыс жасайтын болады. Өмірлік дағдысын дамыту, әлеуметтік дағдысын дамыту, ерте жастан қолдау, интенсивті курс. Өмірлік дағдысын дамыту және ойын коммуникациялық дағдыларын дамыту. Бағдарламаның уақыты 3 ай, жаңағы аптасына 3 сабақ, айына 12 сабақ, жаңағы 3 курста, бір курста 36 сабақ өткізілетін болады.